Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Қызылорда қаласы Гагарин аймағы Тұрмағамбетова көшесінде орналасқан жер телімі 6 сотықты құрайтын, жалпы ауданы 11,17 шаршы метрді құрайтын жер үйіміз сатылымға шыққалы тұр. Үйіміздің алды яғни брусчатка толық төселінген. Көріп алдыңызда тура жүрсек гаражы бар. Одан әрі мына тұста бақша бөлігі, яғни жүзім, шие, алма, алмұрт, жиде ағаштары барлығы отырғызылған. Су жүйесі келіп тұр. Яғни одан әрі мына тұста екі бөлмелі қосымша времянкасы бар. Одан әрі баня, мал ұстайтын кішігірім кепесі де бар. Және де мына тұста сыртқа шығатын әжетханасы, душы орналасқан. Ал енді үйдің ішкі көрінісімен таныс болайық. Кіреберіс бөлігі, прихожая орналасқан. Одан әрі мына тұста жуыну бөлмесі, және де жанында әжетханасы бар. Одан әрі асхана бөлігі өте кең. Және де одан әрі ортада холл бөлігі. Осы холлдан бөлмелер таралған. Мысақ мына тұста жатын бөлмесі. Және осы жатын бөлменің жанында қонақ күту бөлмесі бар. Үлкен кең көлемде. Және де одан әрі мына жақта шағын кішігірім жатын бөлмесі бар. Яғни балалар бөлмесі деп атасақ та болады. Және атап өтетіндей, мына тұста екі жағында гардероб орналасқан. Заттар қоюға арналған. Және де мына тұста тағы жатын бөлме. Жалпы үй 2012 жылы салынған. Қам кезек пен қыш кезек араластырып, ал енді осы үй туралы толық ақпарат білу үшін астынан нөмірге хабарласыңыздар.